Құрметті депутаттар, құрметті әріптестер, күн тәртібіндегі мәселелер толық қаралып болды. Санаулы күндерден кейін біз тәуелсіздік жылнамасында ерекше із қалдырған маңызды оқиғаларға толы 2019 жылды тарих қойнауына шығарып саламыз. Биылғы жылы қазақ мемлекеттігінің негізін қалаушы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев өз еркімен мемлекет басшысы өкілеттігін тоқтатып, Қазақстан қоғамы жаңа президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевты сайлады. Сабақтастыққа негізделген жаңа билік, мемлекеттік басқару жүйесінің барлық тармақтары, елбасының кешенді бағдарламалары мен маңызды реформаларын іске асыруды жалғастыруға белсенді кірісті. Жалпы жыл ішінде еліміздің қоғамдық саяси және әлеуметтік экономикалық өмірінің жаңа кезеңін заңнамалық қамтамасыз ету бойынша Сенатта тыңғылықты жұмыстар атқарылды. Осы кезеңде 83 заң жобасы жан-жақты пысықталып, маңызды заңдар қабылданды. Тұтастай алғанда қабылданған заңдар елбасы мен президент алдымызға қойған міндеттерді жүзеге асыруға және халқымыздың өмір сүру сапасын одан әрі жақсартуға бағытталған. Парламент Сенаты уақыт талабына сай жаңаша жұмыс ырғағына көшті. Жыл бойы біз Сенат қабырғасында халықтың көңілінен шықпай жүрген бірталай күрделі мәселелерді белсенді түрде қарастырып, кеңінен талқыладық. Сенаторлар осындай маңызды мәселелер бойынша үкіметке 120-ға жуық депутаттық сауал жолдады. Олардың орындалу барысы үнемі сенаторлардың бақылауында болады. Өткізілген парламенттік тыңдаулардың, конференциялардың, үкіметтік сағаттар мен кездесулердің түпкілікті мақсаты қоғам тарапынан қызу талқыланып жүрген, түйіні шешілмеген мәселелерді терең зерделеп, халықтың өмір сүру сапасын жақсартатын заңдарды қабылдау. Біз жыл ішінде заң шығармашылық жұмысымызбен қатар Сенаттың халықпен, сайлаушылармен тиімді байланысын орнатуға, ашық түрде жұмыс жасауға айрықша мән бердік. Палатаның жаңартылған интернет порталы ашылды. Сенат отырыстары, маңызды тақырыптарға арналған іс-шаралар интернетте тікелей көрсетілуде. Сенаттың өңірлермен тығыз байланысын орнату мақсатында мәслихат депутаттарымен кездесулер өткізіп, олармен күрделі мәселелер бойынша бірлесе жұмыс жасауды жолға қойдық. Сенаторлардың жергілікті мәслихаттардағы әріптестерімен заң шығармашылық мәселелері бойынша пікір алмасуын қамтамасыз ету мақсатында мәслихаттар веб-порталы іске қосылды. Бүгінгі таңда порталда 2000-ға жуық пайдаланушы тіркелді. Депутаттар жарияланған тақырыптарды талқылауға, пікір алмасуға белсенді түрде қатысуда. Мемлекетке еңбегі сіңген, палатада талай жыл қызмет жасаған әріптестеріміздің басын қосып, сенаторлар кеңесін құрдық. Олар алдағы уақытта да ел мүддесі жолында белсенді қоғамдық жұмыс жасайтынына сенімдімін. Палата жанынан құрылған заң шығару процесін, бюджет заңнамасын жетілдіру жөніндегі кеңестер тұрақты және тиімді жұмыс істейтін алаңға айналды. Жуырда жастар кеңесі құрылады. Жалпы жастар мәселесі жыл ішінде сенат депутаттарының басты назарында болды. Жастар жалпы ресми аяқталғанымен, біз алдағы уақытта да жастар кеңесі шеңберінде осы бағыттағы жұмысты белсенді түрде жалғастыратын боламыз. Келесі жылға сенат жоспарлап отырған іс-шаралар топтамасы да өте ауқымды. 7 парламенттік тыңдау, 70-ке жуық маңызды мәселелерді талқылауға арналған үкіметтік сағаттар, конференциялар, дөңгелек үстелдер мен кездесулер өткіземіз. Сенаторлар жыл ішінде
парламенттік дипломатияны дамыту бойынша белсенді жұмыстарды атқарды. Әріптестеріміз халықаралық парламенттік ұйымдардың жұмысына тұрақты түрде қатысып, мемлекет мүдделерін ілгерілетуге алайықты үлестерін қосуда. Уважаемые депутаты, дорогие коллеги, в самом начале 2020 года вам предстоит поездка по регионам. На вас возлагается важная и ответственная миссия – встретиться с казахстанцами, услышать их предложения, поднять их настроение, поддержать их в их интересах и надеждах. Ваша задача – разъяснить людям, что изменится в их жизни с 1 января 2020 года со вступлением в силу принятых парламентом за последнее время законов. Изменения, как вы знаете, коснутся социальных выплат, государственных спецпособий, гарантированного социального пакета и адресной социальной помощи. Новый механизм должен пресечь иждивенчество и мотивировать людей к трудоустройству. Также с нового года в стране начнет действовать обязательное медицинское страхование. Необходимо разъяснить, как эти законы будут работать, как они будут влиять на улучшение жизни всех казахстанцев. В помощь вам будут подготовлены материалы, детально раскрывающие все эти изменения. Во время поездок прошу обратить особое внимание на несколько важных вопросов, помимо тех, что мы уже озвучивали на заседании нашего бюро. Первое. Сельские населенные пункты, не включенные в список опорных и спутниковых населенных пунктов. Мы должны очень внимательно отнестись к их перспективам, поскольку это судьбы конкретных людей, проживающих в нескольких тысячах населенных пунктов. Второе. Помимо денежных пособий, детям из малообеспеченных семей предусмотрена натуральная помощь, питание, одежда, учебные принадлежности. Необходимо понять, насколько местные власти готовы к ее оказанию. Здесь еще прошу обратить особое внимание вопросу этики, педагогической и родительской, потому что зачастую такая вот помощь, в кавычках, семьям, которые нуждаются в дополнительной поддержке, оказывается очень топорно, унижает достоинство этих детей и их родителей. Вы знаете, какие жестокие бывают дети в школах. Все это вызывает очень много нелицеприятных, негативных факторов, когда обзывать начинают, дразнить начинают и так дальше. Поэтому уметь делать добро тоже надо с большим умом, да, чтобы не навредить никому. И нужно найти для этого правильные механизмы. Третье. Доступность медицинских услуг и качество оказываемых услуг на селе. Все ли люди прикреплены к медицинским организациям? Знают ли они, где им будет оказываться помощь и на какой объем помощи они могут рассчитывать? Четвертое. Органы местного самоуправления. Нужно изучить, как в действительности работают органы местного самоуправления и насколько они готовы работать со своим самостоятельным бюджетом. Отдельная задача – вовлечение как можно большего числа женщин в работу местного самоуправления. Құрметті депутаттар, мемлекетімізбен Қазақстан қоғамы үшін аса жауапты әрі тарихи оқиғалармен және қабылданған тағдырлы шешімдермен ерекшеленген 2019 жыл уақыт талабына сай тиімді әрі нәтижелі жұмыс жасауға әрдайым әзір болудың маңыздылығын айқын көрсетті. Баршаңызға палатаның конституциялық өкілеттігін іске асырудағы белсенді әрі жемісті қызметтеріңіз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Сенаттың қарқынды заң шығармашылық қызметін жан-жақты қамтамасыз ету жолында нәтижелі жұмыс жасаған аппараттың барлық қызметкерлеріне алғыс айтамын. Баршаңызды келе жатқан жаңа жылмен құттықтаймын. Келер жыл ел қазынасын еселеп, халықтың әл-ауқатын арттыратын жемісті жыл болсын.
баршамыз сол үшін қызмет етейік. Әрбір шаңыраққа бақыт, береке, бірлік тілеймін. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Осымен сенат отырысын жабық деп жариялаймын. Рахмет.